家的亲戚本来很简单呐、啊，很简单呐、啊，一代一代连成串呐、啊，连成串呐、啊。咱家的姨表姑表剪不断呐、啊，剪不断呐、啊。大叔大婶舅舅姑姑厉害乱呐、啊，厉害乱呐、啊，乱呐、啊。三辈里的长走动不祝福的记心间，转转走走走走转转转转走走走走转转，村中长出了辣，南中长出了咸，愁中变出了乐，苦中变出了甜，圆圆恩恩恩恩圆圆恩恩圆圆。Бұл мүмкіндікті жоқ деуге болмайды ғой. Қазіргі сіңінің мен ініңнің ақшасын түгел аламын деуіңе қарағанда, сен бәрін істейсің. Лю Ян, сенен әбден түңілдім. Мен сендерді қайтып бағып едім. Менің бұл ақшаға үй сатып алудағы мақсатым тек әке шешемнен қалған үй мүлікті сақтап қалуған еді. Жарайды екенсің. Әпекеңнің үстінен сотқа шағым айттың. Керемет екенсің. Ашынып отырмын. Мені әбден түңілдірдің. Мені қинадың. Жүрегімді жараладың. Мен жырғап отыр ғой деймісің. Жеке емденім демесең, шағым айтар ма едім? А? Түк қатыреген өзіңсің. Не деген жолсыз едің, а? Тынышталыңдар. Тынышталыңдар. Жарастыруды қабыл алмайды екенсіңдер. Сотымыз тексеріп болған соң қайтадан сот ашады. Сотымыз үзіліс жасайды. Лю Ян. Лю Ян, тұра тұршы. Лю Ян деймін. Саған айтып қой. Бүгіннен бастап, сені сіңілім деп танымаймын. Арамызда ешқандай қатынас қалмады. Бүгіннен бастап, барыс келісіміз үзілсін. Шеше, Лючин. Лючин. Жүріңдер, мен сендерді дастарқан жайын. Отбасымыздағылардың барлығы барсын. Болды, болды. Үйге барып шейік. Екеуін көлік жалдап, шешелерін үйге барыңдар. Болдыр, болдыр. Шеше, абайлаңыз. Жүріңіз. Жүріңіз. Ата, жүріңіз. Қазырақшы. Шеше, көп жүріңізші. Ой, Лючин, қазырақшы. Шеше, болды шымай ақ қойыңыз. Шеше, көп жүріңіз, денсаулығыңыз қасы ең. Шеше, көп жүріңізші. Мен шеше. Әкел, шем. Шеше, болды қойыңызшы, көп жүріңіз, одан да тамақ жемейсіз бе? Қойыңыз, қой. Шеше. Мені құттықтаңдар. Бүгіннен бастап. Туыс-туғанымнан ат кекілін кескендігім үшін, азаттыққа шыққаным үшін көтерейік. Шеше, болды. Шеше, ішпей ақ қойыңызшы. Шеше, шеше, болды, қойыңызшы. Шеше, шеше, болды, жыламаңызшы. Шеше, шеше. Шеше. Шеше, жыламаңызшы болды. Осыдан өткен ауыр қасірет бар ма? Лючин. Лючин. Мені тыңдашы. Осыған бола бүйтсің.
Осыған ба бүйсен? Өзіңді күйретесің. Мені тыңдашы, үйчен. Шеше. Шеше, болды жыламаңшы. Соттасы өңшей су дегендер неге тұрады? Ойласаң бәріміз туыстармыз. Бір-біріне қарамай кетуге болмайды. Оған бала қайғырма. Мені тыңдашы. Оған бала ренжіме. Арақ ішіп алған адамға. Айтқан сөзің далаға кетеді. Мастығы тараған соң, ақылың болса сонсоң айтпайсың ба? Апа! Мен мас емеспін! Мен мас емеспін! Әке шешемнің арбағына ұяттымын! Шеше! Шеше, бол жыламаңызша! Шеше! Шеше! Олар маға бүйтет деп ойламаған екенмін! Ойламаппын! Келіндер, сүйіндер! Шеше, тұрғыш орныңыздан! Шеше! Шеше, олар мені жүріп дәрте шаралады! Шеше, шеше, жүріңіз! Кел бар, орамады кеше! Шеше, болыңыз! Әжі, отырыңыз! Оған да қиын болды. Кішапеке, мұнымыз біраз болмайтын секілді. Туыстық байланыс түзу үлкен апекемді қасіретке түсіреді ғой. Ол қайғы шекті ме? Менің қасіретім жеңіл болып тұр ма? Ондай қара ниетті кім көрген? Бауыры мен сіңілісің мал мүлкін жеке өз қамқарып алмақшы. Туыстық байланысты ол үзбесе де, мен үзетін едім. Осы бір үйге бола туыстықтан беземіз бе сонда? Оның қажеті қанша менің араласқым келмей қалды. Араласу араласпау өз еркің. Бұл соттасудың соңына шықпай қоймаймын. Әжі, Нағаш апайымның қиғылығын көрдіңіз бе? Шешімнің неге ашуы келмейді? Бұған әуелі менің да ашуым келіп отыр. Солай. Ақша деген қолдың кірі. Оны ешкімде ала келмеген, ешкімде дүниеден өткенде алып кетпейді. Шешең тым тарылып кетпесін, кеңірек ойлауға насихатта. Айтпақшы болғаным. Әке, шешемнің жағдай қандай? Болды-болды, ұйықтап қалды. Нағаш апайларымның қылығын айтамын. Ендігі сот қашан ашылар екендеші. Шешелеріңді ойлаңдар. Оның көзінше бұл істі ешқайсыларың ауызға алушы болмаңдар. Естеріңді берік сақтаңдар. Ұқтыңдар ма? Ұқтық. Немене? Тағы ақша сұрап тұрсың ба? Осы айда тұрмыс қаражатын екі рет алдың. Қайда жібердің? Ақшам қалмады. Жұмсадым. Мені ақша басып шығарады деп тұрсың ба? Ақша шашқанды ғана білесің. Нағаш апаймен соттасып, талай ақшаны ұтып алған шығарсыз. Жоқ дегенде, жүзіне шемін ұян берген шығар. Маған біраз ақша бергенге неңіз кетеді? Ойпырай. Бұл ақшаға күні бұрын көздіккен болдың ғой. Сен үшін соттасып жатырым деп өзіңіз айтқан едіңіз ғой. Мяу-мяу. Сенің театр институтына қабылдануыңа қанша зейін зердемді жұмсағанымды, қанша ақша шашқанымды білесің бе, а? Болды, болды. Менің театр институтында оқуым мен үшін емес. Сіздің атаға бұрайыңыз үшін емес бе? Маған айтып тұрған сөзіңді қарашы.
Ачығаны. Ишкен жегеніңді, керек жарағыңды кім қамдап жатыр? Бәріне қарызалы қолғатын бердім ғой. Қолғат берсең деуін, қашан қайтарғалы тұрсың? Ақшаны судай шашасың. Қайда жұмсап жүргенің белгісіз. Киім алдым. Сондай көп ақшаға киім алдың ба? Сондағы түріңе қараш. Кесіп тұрған еш жері жоқ. Ақшалы адамның киіміне ұқсап тұрған жоқ. Нені білесіз? Мода деген осы. Осылай киінбесем, сабақтастарымның назарын аудара алам ба? Олар маған қарай ма? Оның үстіне мұны маған өзіңіз үйреткенсіз. Ағаш көркі жапырақ, адам көркі шүпірек дегенсіз. Тіліңізді бұрмаған шығармын. Әуелі мені сыйласаңыз болады. Ақша беріңіз. Жоқ. Жоқ па? Ақша жоқ болса, онда мен оқымаймын. Келте қатты кімге жолдап жатырсың? Сабақтасыма. Ой-бой, қойыңызшы. Олма қыз ба? Әй, көріңіз, әкел. Тыныш отырыңыз. Көрсетсең болды емес пе? Бұл менің жеке құпиялығым. Мен сенің шешеңмін. Менен несіне жасырасың? Әй, сен өзі жасыр махаббаттасып жүргенін саумысың? Жоқ. Жоқ дейді. Онда несін жасырасың? Сен өзі өтірік айтатын болыпсың, ә? Бой жеттім, бұғанам қатты. Жеткенім осы деп жүрсің ғой, ә? Біліп қой, мяу-мяу. Сумықың болып кесеңде, Сакиямон үйдің алақанын қашып құтыла алмайсың тегінде. Әй, Лиуян, азырақ сөйлесің болмай ма? Балағы да еркіндік берсеңші. Қашанда оның сөзін сөйлейсің. Бұдан кейін менің жұмысым болмайды. Өзің ақ басқарып ал. Қарай көр, әбден жаман үйретіп басқарылмай қалғанда, басқармаймын деп шыға келеді. Дачин, қалай айсақ та бір отбасының адамдарыңыз. Көңілімдегі сөзімді айта бер. Жасырар жоқ жездеке. Үлкендердің сыры балаларға жайылып болды. Біздің Мияу-Мияудың шешесіне не деп айтқанын білесіз бе? Сотта жеңіп алған ақшаның бәрі менікі депті. Көрдіңіз бе? Оның театр институтына қабылдануына бастапқыда қарсы едім. Ол сондай былыққан орын. Рас айтам, сол кезде тіліңізді алсам болады екен. Сол кездегі айтқан ақылыңыз дұрыс екен. Мияу-Мияудың сүйжемде мен алғашында нанбаған болатынмын. Егер Лиуянға толық түсіндіріп айтқан болсақ, бұл түсінбестіктер болмас еді. Сізден кетпеді, дұрыс дедіңіз. Шындығында осылай болды емес пе? Қазір Мияу-Мияу осы кәсіпке түкте қызықпайды. Келіп алып шешесімен жанжалдасады. Жоқ, бергі жағдай тіпті сорақы. Сабақтастары оны таңғытқанша торапта болады деседі. Енді қайттік. Мен алаңдаймын. Расында алаңдаймын. Ол қыз бала тұрса. Менше, сіз онымен әңгімелесіп көрсеңіз қайтеді. Лиуян өкпілеме деп алаңдайтын шығарсыз. Одан алаңдамай-ақ қойыңыз. Сізге жалынайын. Мяу-мяу, мен бір кеңес көріңізші. Баланың сінен ғой, мен күмәнданбаймын. Тек Мяу-мяудың жуықтан бергі жағдайынан хабарсызбын. Бізде қайтеді. Алдымен жай-жапсарын біліп, оны сон көрейік. Бала тәрбиелеуге ебім жоқ. Мұны сізге тапсырдым. Сынап көрейін. Қане. Мяу-мяу. Ой-бой, тағы сен екенсің ғой. Жай болып кетті, тағы сыртқа шығасың ба? Менің қырсауымнан неге қалмай қойдың? Менде не жұмысың бар? Сенін алаңдап тұрмын. Торға шығасың ба? Жоқ. Онда қайда барасың? Мен саған ақысыз оққағар болып берейін.
Торап достарыммен кезігем. Қасымда сен жүрсең қайтып болады. Болмайды. Сен тағалғы бір адаммен кезігесің бе? Сен өз қайтесің. Менде нең бар? Алаңдап тұрмын. Бармасаң қайтеді. Сенің алаңдауыңның менімен не қатысы бар? Шық сұрынсын. Хай! Мяу-мяу! Мяу-мяу! Әпекеу, қойсақ қайтеді. Әпекемізбен татуласайық. Ой-бой, әпекенің сөз мағын айтпаш. Не үшін қазір сені бауырым деп танымайды. Қазір сенің жалғыз әпекең мен ғанамын. Тек менімен ғана бірлік сап құруым керек. Ой-бой, әпекеміздің бізді қандай көретінін өзіңіз білесіз ғой. Ойлаңызшы, кішкене кезімізде отбасымыз қиыншылық деді. Қарнымыз тоймайтын, үлкен әпекем завод істейтін, олар түскі тамақпен қамдайтын. Ол оны жемей бізге келіп беруші еді ғой. Ол ұза уақыт аш жүргендіктен қоректік жетіспей, бауыр ауруына шалдығып емханаға жатып қалған еді ғой. Екеуміз сонда емхананың терезесінен түсіп оны іздегенімізді ұмытып қалдыңыз ба? Ол кез қандай жақсы еді. Көршілеріміз үшеуімізді бір адам секілді деп мақтайтын. Ешкім де бізге тие алмайтын әуелі. Сонда үшеуіміздің татулығымыз қандай жақсы еді. Сол кез, сол кезде өткеннің азабын еске алып, қазіргінің қадіріне жеткендей болғаныңды қойшы. Әпекеме бір үйлі жанды бағу оңай болмағанын мен де білемін. Онымен шығыс алмасаң, маған ұрсушы ма едің? Сол кездегі бүкіл үй шаруасы жалғыз менің мойным деді. Мұны өзің де білесің. Адам бар ғой өзгереді. Леушен қазір бұрынғы әпекеміз емес, Леухың өзіңде көріп отырсың. Ол өзгермеген болса, екеуміздің үлесімізді емденіп алама? Емденіп үлесім деген не? Шынымды айтсам сол жаман үйге бала туыстығымыздан без алмаймын. Ондаған жылғы сүйіспеншілігімізді күрет алмаймын. Бұрын қайда қалғансың? Айтылған сөз атылған оқ, кеш қалдың. Сен күреткің келмегенімен, ол қазір бәрін күретіп болды. Осыны білесің бе? Онда соттың ашылуын күтіңіз. Шауниза? Сен, өлсем де сен сүйемін? Көрген жерден таны кеттім. Үйткені мұнаны ұнатамын деген болатынсың. Осынды ұмытпаған екенсің ғой. Ой, айтқандарының бәрі есімде. Танысып алайық. Фамилиям Ко, Шауго десең болды. Жау-меу-меу. Меу-меу десең болды. Жарайды. Мотоциклім тоқтатып қойын, содан соң тауып аламын. Тұра тұр, е? Жеттік, Мямео. Жеткіз қойғаныңа рахмет. Бүгін өзіңмен бірге аса көңілді болды. Мен де солаймын. Кейін сені бұдан да жақсы жерге апарамын. Рас па? Рас. Солай болсын. Жарайды. Ертерек барып демал. Мақұл. Ал, сау бол, а? Қош. Сау бол.
Осында тосқанымызға бір қыдыр уақыт болды. Қайда бардың, а? Шеше, әке. Балам, мектепке қабылданып оқыған соң, мектептің тәртібі болады, солай шығар. Албат кесең қайтып болады. Әке, талаға барып сейілдеп келдім. Торапқа шығып кеңестім. Басқа ештең істемедім. Сен? Ештең істемедім дейді. Міне қараш, қай уақыт болды. Жатақтардың шамы да ұшық болды. Сен әлі далада жүрсің. Қоғамның бұлығып жатқаны мынау. Біз алаңдайды екенбіз. Несін алаңдайсыз? Мен бала емеспін ғой. Сен бала өз қазір. Мяу-мяу. Шешенің сөз құлағыңа кірмейтінін білемін. Бірақ біз сені жақсы болса екен дейміз ғой. Ұқтым. Міне алаңдасаңыздар, қайтып келдім ғой. Үйге қайтып кетіңіздер. Мен жатаққа қайттым. Әй, жүр. Бұл мектептен оқымайсың. Ой, шеше, қайтесіз? Басқарамайды деп жүрмесің? Үйге жүр. Шеше. Бұл деген мектеп. Үйіңіз ғой деп бедіңіз. Ұялсаңшы. Мен саған үйге жүр деп тұрмын. Бұл мектептен оқымайсың. Жүр. Әй, Лиуян, жөнің мен айтпайсың ба? Осы күйге түсірген сенсің, тап сенсің, сенсің! Білесің бе, қызымның қалып қалуы сенің кесіріңнен болды! Білесің бе, қызымның қалып қалуы бәр сенің кесірің! Саған өлерді өшпен! Жоқ, жоқ, мен емеспін! Шауниза, жай болып кетті. Әлі ұйықтамадың ба? Бүгін шешем мені ертіп келді. Менімен бірге жүргенің үшін бе? Осы үйден кетіп қалғым келеді. Барар жерің бар ма? Қыз баланың сыртта жүру өте қауіпті. Не істерімді өзім де білмеймін. Бір жер тауып тосып отыра тұр. Өзіміз деп барамын. Жай болып кетті. Ұйықтамай неғып отырсың? Неге кіресіз? Менің бөлмеме келсе келмес неге кіресіз? Маған айтшы. Түн ортасына дейін ұйықтамай жүргенің не? Үйрену нәтижеңнің құлдырап бара жатқаны осыдан екен ғой. Әкең саған азырақ еркіндік бер деген соң, тым әспен сітіп жіберген екенмін. Бұлай тұр, мен көрейін. Болмайды. Бұл менің жеке сырым. Ненің жеке сыры? Көрмей қоймаймын. Бұлай тұр. Көрсетпеймін. Көрмеңізші. Бұлай тұр деймін. Көрмей қойыңызшы деймін. Бұлай тұрыңыз. Мына баланай. Қайтпексің. Біреумен сөз байласып жүрсің бе? А? Кіммен көңіл қосып жүрсің? Бұлай тұр. Бұлай тұр деген соң бұлай тұр. Көрмей қоймаймын. Мен сөз байласып жүрмін. Қайтпексіз? Немене? Сөз байласып жүрсің бе? Ол адам кім? Айт деймін. Кім? Бір тораптасым. Онда жұмысыңыз не? Қойыңызшы болды. Тораптас дейді. Қазір тораптағылардың барлық алдам көшірады көй екенін білмей жүрмісің? Ақымақ, алданып қалсаң қайтесің. Алдану деген сен білемісің өзі. Алдасы алдасын, алдануға разымын. Талай ақша жұмсап, бас қатырып жүрсем, жақсы оқығанның орнына сөз байласып жүрсің, ә? Жарайды, мұқты екенсің. Мен үшін сізге ақша жұмса дедім бе? А? Маған басқа тұр дедім бе? А? Сол бір жаман институтыңызда оқымаймын. Оқыңыз келсе, өзіңіз барып оқыңыз.
барған сайын әліңнен асып барасың. Жеті қараңғы түнде тағы да бастадыңдар ма? Осынша арыптанасуым кім үшін еді? Бәрі сен үшін емес пе еді? Сен үшін болмаса, нағашы апайың мен жарбаяқтасар ма едім? Болды, қойшы, болды. Сен үшін демесем, отбасымызды күн көріс осылай болып қалар ма еді? Не деген ақылсыз едің? Әптен төгілдірдің ғой. Айтып тұрған сөзіңді қарашы. Осы сені сабап өлтіре салайын ба? Әй, болды. Мен өлтірмей өре болмай ақ қойыңыз. Өзім ақ өлейін. Жоғал көзіме. Мяу-мяу, қайда барасың? Қоя бер оны. Мяу-мяу. Оның өлгісі келеді екен ғой. Мяу-мяу. Өлмекті көрелім қапсын. Ол өлетін болса, менің де құлағым тыныш болар еді. Сен қайтып кел қайда. Өлгіреске жолсыз айтамыз. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Қандай қырқысқа жолығып едім. Осы қызы несіне тапты екем. Не деген сормаңда едім. Кір. Шарт жағдайы нашарлау, ептеп көрерсің. Не қып тұрсың? Кір бері. Бұдан кейін отбасың осы. Жоғы, рахмет саған. Әй, рахмет, несін айтасың? Саған бәрін істеп беруге тиістімін, әрі разымын. Жоғы, мені ұнатасың ба? Ұнатқан несі, мен сені сүйемін. Менің әктер болғым келмейтін еді. Шеше мені мәжбүрлеп оқытты. Оған бейімім де жоқ еді. Менің жеңішінен шалғасып қабылданғанымды мектептегі мұғалым оқушылардың барлығы біледі. Әр жолы сахынаға ойын қоюға шыққанымда мазақтайды. Ал шешем, мені сабаққа зейін қоймадың, үмітімді ақтамадың дейді. Болды, болды. Халқа сенің басқаратын шешең бар ғой. Менің әке шешем кішкене кезімде айырылысып кеткендіктен тірі жетім қайналдым. Маған жанашитын, мені сүйетін ешкім жоқ. Болды, бұдан былай өз күнімізді өзіміз көрейік. Бола ма? Маған оң көзімен қарайтын сен екенсің. Мяу-мяу, саған менен басқа кім пана болады? Мяу-мяу, мен сені сүйемін. Болмайды. Маған тұтқиыл бір түйсік пайда болды. Қандай түйсік? Шешем мені жақ адамға жөнелтеді. Мен қорқып отырмын. Мяу-мяу, қазір қасында мен бармын ғой. Маған сен. Мен сені қорғаймын. Сонда да қорқып отырмын. Неден қорқасың? Шешемнің алдында ұятты болғым келмейді. Жақсы күндерге қолыңды жеткізетіндігіме сен. Сол кезде шешеңнің алдына мақтанышпен барасың. Өзіңді кінәламайсың. Жоқ, болмайды. Не болды? Әкемнің ренжігенін көргендей болдым. Мяу-мяу, тілімді алшы. Көзіңді жұмып, болашағымызды болжай бер. Біз бір-бірімізді сүйіп, өмір бойы көңілдессек болды.
тек мақұл десең болғаны, мен сені жер шеті теңіз жағалауына дейін апарамын. Онда теңіз толқынының дауысын естіп, теңіз лашындарының самғағанын көресің. Екеуміз... Іздемейік. Қайда барғысы келсе, сонда барсын. Жарайды. Іздемейсің бе? Сен іздемесең, мен іздеймін. Ол менің қызым, сенің қызың емес. Неге күтіп тұрсың? Неге менің қызым болмайды екен? Жалғыз сенің қызым еді? Ол неге барған сайын ақымақ болып барады деп ашуланып отырмын. Қарап тұрып өз қызын отқа итерген, сен дейді шеше болған ба? Чаңдочин, құлағымды түріп естіп ал. Бүгін маған ашылап айтуын керек. Қызымды қалайша отқа итермелеген боламын, а? Қызымыз ол мектепте оқығысы келмеген, бірақ сен оны мәжбүрледің. Міне, ол одан зерікті, оқудан қашты. Міне, оқудан қашқанды бұлай қойғанда, егер ол олай бұлай болып кетсе, көзіңнің жасын сонда тия алмайсың. Чаңдышин, ау Чаңдышин, сен өз нағыз мұйғыла екенсің. Қызыңның жоғары мектеп емтиханынан өте алмайтынын білмейсің бе? Оны әктер кәсібіне қабылдату ол үшін жақсы іс. Мен қайшы қателескен боламын, а? Біздің мияу-мияу бірер пәлеге жолық қаламы деп алаңдап отырмын. Әй, болмаса туыстарға хабарлайық. Оларда іздесіп жіберсін. Ой, бірай, Чаңдышин, сенің дені сау емес қой деймін. Қол сынса жең ішінде деген. Сен бұл үсті өлік шатыс дос жарандарға айтатын болсаң, елге тарап кетсе не болды? Сайқы мазақ етуінен сен қорықпайсың ба? Осын ойламадың ба? Темфың естісе, бетімізбен жер баспаймыз ба? Үнемі қораш көңілімен сабаздық көрсетін келеді. Өзіңнен өзген түптігіл теріс санайсың. Оларды жақсы адам деп тұрсың ба? Меніңше екі талай. Болмайды. Өй. Дачин, сен тым сасқалықтап кетпе. Абыржыма, мяу-мяуға ештеңе болмайды. Алдымен мектептеріне барып, жақсы өтетін сабақтастарынан сұрастыр. Қайда кеткенін солар білетін шығар. Дұрыс-дұрыс. Ештеңе болмайды. Алаңсыз бол. Иә. Осылай болсын. Сау бол. Ай, Иуын, суын шақыршы. Астыға түсін, сендерге айтатын шаруам бар. Суын, әкем шақырып жатыр. Иә, міне келдім. Не болды? Тез, тезірек бол, бол. Не болды? Сендерге айтайын. Мяу-мяу, үйінен шығып кетіпті. А, рас па? Рас. Мұнысы несі? Үйінен рас қашып кетіп пе? Наға шапайым ойлағанына жету үшін барайласын іске қосып еді. Ақырын сөйле. Сол кісі емес пе? Мяу-мяуды сол мектепке мәжбүрлеп кіргізген сол кісі емес пе? Енді мынаны қараш. Ол әктерге сыбын мүлді ұнатпайды. Бүкілдей наға шапайыңның ой бойынша істелді. Бұған таңғалатын түк те жоқ. Бауырым дұрыс айтады. Наға шапайым барайласын іске қосты. Міне, ақыры не болды? Қызын арандады, көңілінді көлшіге шығар. Шазғыра бермеңдер. Қалай сақта, мяу-мяу шешеңнің жиені, сендердің бөлелерің. Іздесіп жібергеніміз жөн. Мақұл, мен қолымды жуып келемін. Мақұл, тезірек болыңдар. Аяке, шешем? Оған ештеңе болмайды, өзім айтам. Тез бар. Иә. Ай, мұнау не? Тезірек бол. Люян бізбен араздасып жүргенде, оның сынарласақ ренжімей ме? Бізгі де мяу-мяу үшін ғой. Театр институтының ісіне бола ол саған әбден өшікті. Сен өзіңнің
өмір бойы оған жағалмай өтетініңді білсең болады. Өшіксе өшігі берсен. Әйкеу мяу-мяу мектепке қабылданды. Олай болса оқуын тастатып, баланы обалдетпеген үшін. Ол менімен қатынасын үзіп болған. Енді неге оның баласын сынарласамыз? Сенше қайсек болады. Көре тұрып жұмысымыз болмаған жармайды. Барасың ба жоқ па? Сен бармасаң мен барам. Мен қашан бармаймын дедім. Қол қалайда сенің жиенің қой. Бәй, дейін мұғалымсыз ба? Е, сәлемесіз бе. Е, мен жаң мяу-мяудың шешесімін. Сәлемесіз бе. Сізден бір істің жайын сұрайын деп едім. Жаң мяу-мяу мектепке бармаған неше күн болды? Мектепке келмегелі бір неше күн болды. Алдыңғы жолы периодтан сабағын өтетін оқытушы оған сөгіс айтқан екен. Тыңдағаны сол есікті тарс жауып шыға жөнелтті. Келмегелі бір неше күн болды. Е, былай деңіз. Шәрейді, ұқтым. Мақұл, рахмет сізге дейін мұғалым. Сау тұрыңыз. Құрай мұна мяу-мяудың ұятқа қалтырғанын қараш. Өй, тем мұғалым. Ма мұғалым. Тем мұғалым, бір мезет факультетқа келмей кеттіңіз ғой. Қар боласыз ба? Пәлендей жұмысым жоқ. Сенен бір нәрсе сұрайыншы. Иә. Жаң мяу-мяу сенің кілесіңді ма? Иә, біздің кілесті. Осы оқушының бейнесі қандай? Көптен бері сабаққа келмеді. Үнемі сабақ қалдырып жүреді. Онда ол бүгін мектепке келді ме? Жоға. Бұл оқушының нәтижесі тым дегенде емес. Өзі тағы көп сөйлемейді екен. Кластарындағы сабақтастарымен де араласы тым аз. Оның жағдайын мен де жақсы білмейді екен ме? Е, тем мұғалым, не болды? Рахмет, рахмет. Ештең болған жоқ, ештең болған жоқ. Ештең болған жоқ. Тем мұғалым. Тем мұғалым, тоқтай тұрыңызшы. Жұмысың бар ма? Сіз жаң мяу-мяуды іздеп жүрсіз бе? Солай, оның қайда екенін білесің бе? Жоқ, келмегеніне бір неше күн болды. Қайда кеткенін білмеймін. Оның сабақтасы болдың ғой. Солай, оның қайда кеткенін білмеймін, бірақ оның үнемі баратын торап қанасын білемін. Сізді соған ертіп барайын. Мақұл, мақұл, мақұл. Жүріңіз қане, мына жақ. Жүр. Тем мұғалым, сасқалақтамаңыз. Мына жақта біреу бар, болмаса соған барып көрмейміз бе? Мақұл, мақұл. Жүріңіз. Жүрек. Тем мұғалым, дәл осы жер. Дие. Жүріңіз. Сяуго, міне біз осылай болып қалдық. Шешем естісе, мен өлтіретіні шығар. Онда не келеніп алайық? Рас па? Рас. Онда маған вәде бер. Сене мән қайырылмаймын деп вәде бер. Мақыл, мен сене мән қайырылмаймын. Мені мәңгі сүйесің бе? Әрине, сен өл-өлгінші сүйемін. Сақшыға айтайық дейді, сақшыға айтқан несі? Өкімет орындарын аттанысқа келтіріп қызыңды іздеге тұрсың ба? Қызыңды алдап кетті ме? Барып талап кетті ме? Айсайшы маған, айт деймін! Оған кім бірдеңе дей алады? Жаңда чейін! Білесің бе? Сақшыға мәлім десе теле тұрғызады. Сақшы тексерсе, біздің мяу-мяу мектепте қайтып жүралады. Қайтып оқиды. Ой-бой, оның барлығы кейінгістер. Қазір оны тауып алуымыз керек. Мақұл болмаймын. Мен қызымның жаманатын шығартпаймын. Оңбаған.
Өй, өй, кімізді дейсің? Әкел. Мяу-мяу емес, мяу-мяу емес деймін. Мяу-мяу, шешен маң ғой, мяу-мяу. Мяу-мяу емес, мяу-мяу емес. Мяу-мяу сөйлесінші, мяу-мяу, мен қатер естім. Сені ұрмауға тиіс едім. Сенен дұрмаймын. Мяу-мяу, тез қайтып келші болама. Мяу-мяу, өзіңді қатты сағындым. Сөйлесінші, мяу-мяу. Мяу-мяу емес дедім ғой. Өй, мяу-мяу, өй, өй, мяу-мяу, өй. Мяу-мяу емес қатты жалғап тұр екен. Жағдай ұшыр